Ал құрметті көрермендер, бұл қаһарман бағдарламасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметінің арнаулы мақсаттағы жеке құрамының таудағы дайындығына келдік. Бүгін бізде қонақта жұлдызды қонақ, қазақи өнерді дәріптеп жүрген біздің 8 қырлы, 7 сырлы спортшы замандасым, қазіргі таңда күреспен де айналысып жүрген Жаслан Қазақия. Құрметті көрермендер, қошеме тұрып қойыңыздар. Артымыздағы тауды көрдіңіздер ғой, сол тауға шығып өзінің мықтылығын дәлелдейді. Қасымызда кілең мықтылар. Жәке, осы мықтылардың арасында өзіңізді дәлелдеп шығыңыз. Жәке, дайынсың ба? Дайынбыз. Ал, сәттілік. Бағдарлама басталды. Қызықты сәтті күтіңіздер. Ал міне, құрметті көрермендер, Жаслан мырза, ортаға келіңіз. Жора мырза, бұл қаһарман бағдарламасы, мен есімім Олжас. 1 километр жүріп бастадық, әлі алдымызда қанша километр бар бағындыру үшін? Әлі 4-5 шақырымдай бар, 4-5 шақырым жүреміз. Қазіргі мына жердегі тапсырма қандай, және мына Жасланға қойылатын талаптар қандай? Жаслан, сіз мазаққа барып, балалардың қасына, жауынгерлердің қасына қалыпты қабылдайсыз, жауынгерлердің қастарына тұрайықшыңыз болады осында. Бізбен енді кішігірім бөлісіп кетші, әркімнің бұл жердегі өзінің орындайтын несі бар, тапсырмалар? Е, әрине, әркімнің өзінің орындайтын тапсырмалар бар. Алдыңғы шептегі 4 арнай жасақ жауынгері, мынау отырған негізгі күш деп аталады, негізгі күштің арнай жасақ жауынгерлері. Артында қалады алдыңғы шептегі 4 жауынгеріміз. Мынандай орманды аймаққа келген кезде орманды аймақты тазалау жұмыстарын жүргізеді. Тазалау жұмыстары алдымызда не бар екенін білмейміз, сол себепті бірінші 4 адамды тексеріске жібереміз, былай айтқанда. Төртеуі тексеріп шығады, жолымыз таза болса, алдыңғы шепке қарай жүреміз. Енді мен барынша мына киіммен, енді сендермен қалмай ілесіп жүремін арттарыңнан. Сұрап қоямын, жауап беріп тұрсаңыздар болды. Мен де көрейін, сарбаз қалай болу керек, не істеу керек, қандай қиындықтар бар, бірге жүріп өтеміз, ә? Болды, болды. Кетті ғой болса. Тауда, сенің күшің де, сенің білімің де жұмыс істемей қалады. Тауды әрқашан деп шығып жүрген адамдар, олар түсінеді. Ең қауіпті нәрсе сендердің жауларың емес, ол жау өздеріңсіңдер. Психологиялық тұрғыда және моральдық тұрғыда сынсаңдар, сендер өз-өздеріңді өлтіріп тастайсыңдар. Жоғары қарай көтерілген сайын 3000 метр алған, 3000 метрден басталып уже гипоксия басталады адамда. Гипоксия деген ол адамның таудың ауруы, ол адамды ешқашанда жібермейді. Түсіндің ма? Соны егер де сол гипоксия кезеңінде өтсеңдер, өз-өздерің жақсы тұрға, өз-өздерің ұстасаңдар, ол адам тауда өз-өзін жақсы ұстай алады. Өйткені адамның несін, адамның физикалық және моральдық несін, психологиялық несін соңында дейін сындырмау керек та, мынаяқта тауда. Түсіндіңдер ма? Егер де мен сендерді сындырып тастасам, келесі жолы сендер тауға келмей қоясыңдар. Альпинизм мен мынау тау дайындықтың аралығы, мына тау дайындық айтып отыр ғой кеше, осындай болып көрінеді. Альпинизм соның ішінде осындай ақ. Сендерде жүретін быкаларың бар, сумкаларың бар, бүкіл ауыр қару жарақтар сендер көтеріп жүрсіңдер, өздеріңнен басқа. Түсініп отырсың ба? Альпинизмде өзінің жейтін тамағы мен киімі болды. Таудың үстімен жарға шықтың ба, сен түспейсің төмен, көтеріле бересің. Сен өзіңнің нысанаңды, өз жауыңды көрмейінше бақылап жүресіңдер, көрмейінше таудан түспейсіңдер. Оны көре сап төмен қарай түсіп, оны ұстап алу мақсат емес. Сен бақылап отырасыңдар, бір күн бақылайсыңдар, екі күн бақылайсыңдар, үш күн бақылайсыңдар, төртінші күн білесіңдер, кім не істеп жүргендерін. Ол төртінші күннен бастап сендер олар жаулап ал, болмаса сол координатты бересіңдер да кетіп қаласыңдар. Қазір сабақты бастаймыз, демалып алыңдар, көріңдер, бәрін айтып түсіндіріп отырамын. Бәрі сендерге түсінікті қылып
кім түсінгісі кемей отқан адамға да соң миына жеткізем осы сабақты. Кейін сабақтың бордың соңында сендер маған любой қандай осы уақытта сабақтар өткен уақытында қандай сұрақтар болды, сол сұрақты мен сендерге қойған кезде жауап бере алатындай қылып сол жағдайға жетсем. Түсіндің ба? Қазір авиаскаларыңды, сумкаларыңды бір жерге қоясыңдар. Авиаскаларың кейесіңдер. Қауіпсіздік шара мынаяққа келген кезде мен сендерге айтып түсіндіремін, қандай қауіпсіздік шаралар бар. Лидер қалай жұмыс істейді. Лидерден кейін өрмелеу әдісі бар, жұмармен өрмелеу әдісі бар, және түсу әдісі бар. Және спусковый устройствоен түсетін восьмеркаларын жоғалтып алған жағдайда карабинмен қалай түсу керек екенін сол әдістерін бүгінге үйретемін. Және жоғары қарай шыққаннан кейін қарумен төмен қарай түсу әдісін оны да көрсетемін. Түсінікті ғой. Киімді қалың тауда жүріп баратқанда қалың киінбеу керек. Адамның денесі демалып тұр керек. Оран алып жүрсеңдер өздеріңіз қысып сайсыңдар. Денең демалмайды. Сендер ойлайсыңдар, ауызбен мұрынмен ғана демаламыз дейсің. Ал самом деле сендердің бүкіл денелерің демалады. Түсіндің ба? Бүкіл денелерің қысып салсаңдар, сендер өздеріңді сындырып тастайсыңдар сол жерде. Ал байқасаңдар, мен не үшін жеңіл киініп алғам? Ешқандай не киімім. Ішімде ешқандай не жоқ. Гроф футболкадан басқа. Ол ауа кіріп, денең демалып тұр керек. Қанша не істесең де. Өкпең қысылды ма, уже болды. Жүрегің қысылады сенің. Алдында 3-ші разрядқа шыққан балалар бар, ол 3-ші разрядтың балалары. Сол осы тау шыңына, Амангелді шыңына көтеріп баратқанда екеуі тұрып айтты. Жүрегім бір мой басымда тұрғандай болды деді. Не үшін екен білесің ба дедім. Не үшін деді. Сен өткен қалың киініп алғансың, содан кейін басында тұр. Қазір шешінде даже деп жүрген кезде суық тимейді. Тер шыға береді. Ал суық жерге жоғарылаған сайын сен киіне бастайсың. Бір айтып отырмын ғой, күн төмен жақта плюс 25-20 градус болып отқанда, ал жоғары жақта 0-1 или минус 1 или 0 градус жетіп отыр. Қол аяғыңды түсіріп алуға. Рахмет пенде, сенің әңгімеңнен бір кино өзімді көргендей, бір кино бір көргендей, рахмет. Жаңа мен айтып отырсың ғой, психологический жолдың ортасында сынып қаласың деп. Мен жолдың ортасында сындым. Осы жерден қайтамау дедім да. Сен айтып отырсың, мына жерім, мына бұрышым, мына бұрыш. Сонда айтып отырсың, гипоксия ойнап кетіп отыр да сол жерде. Гипоксия не екенін білмей, қазір сенің аузыңнан шығып отқан екен, түсініп отырмыз. Бірақ жаңа намыс ары қарай бағдарламаны сөйлеу керек, сенен сұхбат алу керек, мына жігіттерден сұхбат алуым керек, сол намыс итермелеп келіп жатыр. Мына жерге келгенде тағы бір сындым. Бірақ осы әңгімеден кейін мен кәдімгідей бір сабақ алып, таудың не екенін көріп, енді дайындықсыз шыққанымыз үшін кешірім сұраймыз. Бірақ келесіде мына сенің сөзіңнен кейін көзілдірік тағып, арнайы етік киіп шығамыз деп отырмыз. Таудың қасиетін, таудың жаңағы маңыздылығын біз түсініп отырмыз. Сондықтан мына Қаһарман бағдарламасындағы сенің осы әңгімең көріп отқан көрермендер үшін де, жастар үшін де үлкен бір тәрбие деп ойлаймын. Рахмет пенде, ары қарай біздің сабағымыз жалғасады, арнамыздан алыстамаңыздар. Таудың маңыздылығын, жалпы таудағы қауіпсіздікті қалай ұстау керек, гипоксия бәрін айтып отырсың ғой, осыны қалай үйрендің, жалпы осы мамандыққа қалай келдің? Тау дайындық орталығына сабаққа келгем. Ол кезде өңкей жастар болды. Сол жастардың арасында ең шал деп қояды ғой. Шенді де үлкен мен болдым. Бәрі маған қарайды. Намыспен немен. Намысқа тырысып, осы рахмет айтатын Аманжол Бауыржаныш тау дайындық орталығында маған көмектескен, және Василий Певцов деген кісі, Мақсат Жұмаев деген кісілер. Бұл сабақта жүрекпен келу керек қой. Сол жүрекпен келсең, егер де ақылыңда да ешқандай оқиғасыз бәрі дұрыс өтеді. Және де бүкіл өткізген сабағым балаларға жеткілікті болады деймін.
қазғұрттың басында кеме қалған, ол әулие болмаса неге қалған дейді. Мен бағындырған қазғұрттың шыңы ғана екен де. Онда да бізді енді ешкім түсіндірген жоқ, мынау былай болады, мына жерде қауіпсіздік былай болады деп. Әйтеуір бала болып шықтық, бала болып түстік, бала болып суретке түстік, қыдырдық әйтеуір. Бірақ бүгінгі мына шың ерекше болып тұр сенің арқаңда. Сабақ алып, бұл шыңның қауіпсіздігі қандай, бұл жерде жай ғана жүрмей, бір нәрсені біз үйреніп кетіп жатырмыз сенің арқаңда. Сондықтан міне, отан үшін, қаһарман үшін бізбен бірге болыңыздар, ары қарай қызықтың бәрі алдыда. Мен жаңанау замандасым Жасылан Қазақия. Қалай болады екен мына шыңды бағындыра ма екен, бағындырмай ма екен, әлде көз қорқақ қол батыр деп шығып кете ме екен, оны қазір іс барысында көреміз, әрекет барысында. Бірақ мен өзім қорқақтап тұрмын. Жасыланның жүрегі қалай соғып тұрғанын оны көреміз қазір. Одан сұхбат аламыз. Жасылан, естіп тұрсаң, сен бүгін қаһарман болуың керек. Мына жер енді 5 этаж болып тұр менің көзіме. Жасыланның тұратын қаладағы үйі 9-шы этажда тұрады. Сондықтан Жасылан төбеде менің балам мен әйелім қарап тұр деп, сен осы шыңды бағындыруың керек. Сәттілік. Ал пенде. Ең бірінші андай қиын жарға жақындаған кезде қолданатын құрылғы бар. Ол швеллер дейді. Бұны төмен қаратып қайғамыз. Қаққан кезде бірінші тастың монолиттігіне қараймыз. Және жарықтар қасында болмау керек. Бұл жерге станция қойылады. Танцы қою үшін осындай әдістерді істейміз. Тұра, қазір сен мынаны қақтың-қақтың жоғары қарап шығып кеттің. Ал мына қағылған нәрселерді кім алады ол? Мына қағылған нәрселерді бұларды екінші, үшінші адам менен кенжіреді. Арнай адамдар дайындайым. Ол екінші адам, үшінші адам және біліп отырады. Олар қай шеттен алу керек, несін 50 метрлік жіп. Егер де 50 метрлік жіпке жұмарық қол өрмелі әдісін қолдансақ, жай тастай салсам, ол резинке секілді созыла береді. Сол үшін ортасынан бір контрольный точка деп айтылады. Оны бұрап таса кеткен кез байқайсыздар. Содан кейін бұл жеке құрамға шығуына несіне ыңғайлы болады. Соңғы мен шығып кеткеннен кейін адамның бәрі шығады жоғары қарай өрмелі әдісімен, жұмармен өрмелі. Бұл жерде ең қиындық туындыратын маған, мен қолмен өрмелейм. Және керекті сақтандыру әдістерін өзім айтып түсіндіріп отырам бәрін. Соңғы адам жіпті босатып шығады. Жіптің бәрін босатқаннан кейін жіп бос дейді. Өзі шығып болғаннан кейін жіпті тартып алып кетеміз. Өрмелі әдісі үш нүктеде болу керек. Өрмелі әдісі үш нүктеде. Түсіндіңдер ма? Екі қолың бір аяғың ұсталып тұру керек. Болмаса екі аяғың бір қолың дегенде. Егер де екі нүктеге тұрып қалсаңдар, сендер алып кетесіңдер. Сондықтан мұны мен көтерілдім, үш нүктеде тұрым. Одан кейін аяқ қоятын жерімді қарап алам. Одан кейін қол ұстайтын жерлерді іздеймін. Түсіндіңдер ма? Көтерілдім, аяғымды қойдым. Қол ұстайтын жерді іздеймін. Аяғымды қойған кезде аяқ астымды қараймын. Бұл неде мен сақтандыру әдісін қолданатын жабдықтарды
көтерілген уақытта бірінші нүктемді қойып кетем. Егер де ары қарай көтерілетін жағдайда көтеріліп барады мен құлаған кезде, мен ұсталып қалып жерге жетпейтін араға шықтан таңдаймын. Міне, құрмет көрермендер, көріңіздер, пенде уже жоғарыға өрмелеп кетті. Пенденің жауап түсіндіруі ұғынықты түсіндіреді екен да жігіттерге. Өз басым 11 жыл түсіне алмай кеткен дүниені бүгін осы тауға шыңға келіп түсініп жатқан жайымыз бар. Ана Өрмекші деген киноны көрдіңіздер ғой. Дәл сол секілді көзден ғайып болып бір 3 минуттың ішінде осы шыңды бағындырды. Бізде келесі кезекте қаһарман боламын деп келіп отқан Жасылан Қазақия. Жаңа пенде мырзаның айтқаны көкейіңізде сақталды ма? Әрине, әр нәрсенің заңдылығын сақтаған кезде тәртіпке бағынған құл болмас дейді ғой. Сол себептен қазақ айтады, шымшық сөзді қасап шықсын деп, мына жерге мен таңба, тасқа таңба жазғандай кәдімгі дейші, мынан бәрін орнатып, мынан бәрі қаншама заңдылық, қаншама білім бірінші рет көріп отырмыз, шыны керек. Мына қазақ айтады ғой, үйдің жығуын білсе де тігін білмейді дегендей, көп нәрсенің сырттан былай менменшілік жасап білеміз дегенменен шындық айтында келгенде білексіана келген кезде табан тіреп тұрып қалған жайымыз бар ғой, таң қалып қалып отырмыз кәдімгідей. Шығасыз ғой? Әрине шығамыз. Онда баяғыда ана ауылда төбелестіретін бар едік, шығасың мына мен деген сияқты. Тура сол сияқты айттың, сен де шығасың деді. Шығамын. Мен тілегімен ақыры шыңға шықтым ғой, сонау жеріне барды, Қазақия деген таспен қашап атыңды жазып, ертең бір ұрпағың өскен кезде, ей балам, міне мен атым тұр дегендей бір атыңды мәңгі жазып кетсейші жерге. Сөйтейін енді. Сен сонда төбеде пенде күтіп отыр, олай болсын. Болды. Сәттілік. Ал. Жақсы, рахмет. Мынау қолыңызды, мынау қолыңызды орап алыңыз. Орап алғаннан кейін мынау қол жай үшін жіп түзіліп тартып отырады. Мынамен итеріп отырасыз. Итергенде беліңізбен итересіз. Аяғың күшімен, беліңіздің күшімен. Қолды жақынсаңыз. Әдемі, әдемі. Қандай эмоция? Айта алмаймын мен. Ақбас Алатаудың баурайында осы құр сөзбенен жалпы сұлуларына тамсанып жүре беріппіз, бірақ бауырында жорғалап кәдімгідейше ауасын сезініп кәдімгідей тасын өрмелеймін деп ойламаппын. Бұл да бір армандарымның бірі. Сол сияқты орындалып отыр, керемет. Елбасының күн туғанда қаһарман болған батыр бабаларымыз көп. Сол батыр бабаларымыздың рухын бойға жинауымыз мақсатында осы ел аманда, ел арнада қаһарман деген бағдарламаға қонақ болып келіп отырмыз. Әрбір жастардың екінің бірі егізінің сыңары өзінің бойындағы осыны қажырлы қайратын игеріп күшін жақсылыққа жұмсаса, әскери борышын өтесе, ол азаматтар саналады. Сол себептен бәріңіз шақырам, аман болыңыздар. Ал пенде, мына әдістерді не үшін қайталап жасап жатсыздар? Бұл әдістерді шынықтыру үшін, жеке құрамды шынықтыру үшін жұмармен шынықтыру жаттығуларды өткізіп отыр. Жұмармен өрмелеп шығу жарлы тастарды және түсу әдісін көрсетіп отырық. Бұл түсу әдісінде бірінші жұмармен шыққан кезде мен бір нысананы көріп байқаған кезде, маған берілген координатқа баратқан кезде мен саймен бармаймын. Мен таудың үстімен траверс арқылы барамыз. Траверс арқылы баратқан кезде мен нысананы көрген уақытта мен бақылау отырып нысананы ұстау және бақылау уақытында шешім қабылданса, егер ұстау керек болса. Бұл не үшін бұл қажет? Қазіргі таңда
егер де төменгі саймен бәрі жоғардағы бізді қарсылас жауларымыз бақылап көріп қойады. Сол үшін бізді көрмеу үшін біз бірінші осындай әдістерді қолданамыз. Менің қасымда отырған лақап атыбы Батыр деген азамат, Батырмен бір сұхбаттасып көрейік. Батыр, жалпы өзі мамандық таңдаудан қателеспе дейді ғой. Қателескен жоқ шығарсың деп ойлаймын. Қалай? Мен ойымша отан қорғау ол қателесетін мамандық деп ойламаймын. Сол себепті сен жауынгер болуың киімнен емес, жүрегіңнен басталады дейді ғой. Сол сияқты әр жігіттің өзінің жүрегін тартып тұратын жұмысы болады. Бізге осы жұмыс бұйырған, және осы жұмысты адалмын және соңына дейін атқарамыз. Енді Батыр қара, тауға шыққан кезде өзінің бір арнайы алып алатын тағамдарың бар екен, е? Оған қандай тағамдар, соны айтып өтсең? Енді көбінесе тәтті тамақтарды аламыз. Жерде төменде жүргенде бәрі мықты ғой енді. Бағана пенде айтпақшы, бірақ тауға келген кезде шын мықтылар анықталады да бұл жерде. Шыдай алатын адамдар болады, өз-өзіне жауап бере алатын, қиын сәтте өз-өзін лақтыра салмайтын адамдар болады. Сол адамдарға ғана берілген тапсырма бұл. Арнайы тау дайындығы. Міне, құрметті көрермендер, Батыр қаһарманға тән жауап берді деп ойлаймын. Қаған деген лақабатымен бізде жаңа ғана тауға өрмелеп, өзінің мықтылығын дәлелдеген Қағаннан бір сұрақ. Жалпы Қаған, спорттың қай түрімен айналыстың? Бастысы ер жігіттің барлығы спортқа жақын болады. Біз бала кезден бокс өнеріне қатты баулыған болатын туған ағамыз. Одан кейін өсе келе қоян-қолтық ұрысымен айналыстым. Мынау қалай? Мына жерде енді бокспен айналыстым деп отырсың. Қолдың күші керек пе әлде аяқтың күші ме? Бұл жерде барлық дене бітімінің ептілігі мен күштілігі қажет. Күшпен ғана шығатын жер емес. Ебін білмесең күштің түкке қажет жоқ. Енді қаған бір сұрақ қой енді, өзім атымнан сұрақ. Жалпы мынау таудың ортасына келгенде бір ойлар бола ма? Осы мамандық неге таңдадым? Негізі жерде жүре беруім керек еді ғой деген бір ойлар бола ма? Ондай ойлар мүлдем мазаламаған. Мазаламаған. Міне, осыдан ақ белгілі, а әскерге кел. Міне, бір-біріне көмегін тигізіп, бір-бірінің жібін байлап тұрған азаматтардан сұхбат алайық. Жігіттер, не істеп жатсыңдар? Біз қазір мынау тауға шығатын кезде ең осы жіпке байланысты өмір адамның. Сондықтан соның толықта тексеріп алып жатырмыз және байлау әдісін қайталап жатырмыз қазір. Ал достар, құрметті көрермендер, қаһарман бағдарламасында бүгін пенде расында да өзінің қаһарман екенін көрсетіп жатыр. Жалпы тауға қалай өрмелеу керек, таудың сабағын бізге де сарбаздарға да жақсы үйретті, біз қанықтық. Енді сұрақ, пенде бағындырған шыңымыз бекті қанша еді? 2800. Ал мынау қазіргі сен түскен? Қазіргі бұл бұл жерде біз 1600-де тұрық. 1600. Енді пенде ең биік бағындырған шың қанша? Көрермендер білсін. 5000. Өтірік айтпасам, пик талғар шыңын 5040. Байланбағаннан кейін резинка көрдің ба, созылады. Түсіндің ба? Бұмен шығу қиын болады соны сендерге. Сондықтан ортасынан байлап отырмын. Ал құрметті көрермендер, біз бүгін тауға да шықтық, биік шыңды да бағындырдық. Әр қазақтың баласы биік шыңнан, мыңнан тұлпар болсын. Мына тұрған жігіттерге үлкен рахмет. Қаһарман бағдарламасы сіздермен қоштасады. Амандық, саулықта кездескенше.